Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы жарықтың шағылуы дегеніміз не? Көлеңке қалай пайда болады? Көлеңке театрын қалай жасайды? Бүгінгі сабақта заттардың жарықты қалай шағылдыратынын білесіңдер. Көлеңкенің не екенін және оның қалай пайда болатынын түсінесіңдер. Және көлеңке театрын жасап үйренесіңдер. Суретке назар аударайық. Эврика дүкен терезесінің шыныларынан өз бейнесін көріп қалды. Неліктен деп ойлайсыңдар? Дұрыс, себебі шыны беті тегіс және де ашық түсті. Ал беті тегіс әрі ашық түсті заттар жарықты жақсы шағылдырады. Эврика тағы қайдан өз бейнесін көре алады? Дұрыс айтасыңдар, айнадан. Беті өте тегіс затты айнаға теңеп, айнадай деп жатады. Айнада біз өз бет бейнемізді көреміз. Ал беті тегіс емес заттардан бет бейнемізді көре алмаймыз. Ал енді зерттеу жүргізіп көрейік. Алдымызға ашық түсті айнаны алып, қашықтықтан қол шамымен жарық түсірейік. Бірден жарық тұрған қабырғаға шағылысатынын көріп тұрмыз. Айнаны немен алмастыруға болады? Әрине, ашық түсті заттармен алмастыруға болады. Ал енді екінші. Қара түсті қағазды алып, тура осылай шаммен жарық түсірейік. Жарық тек қағазға түсіп, шағылыспайды. Енді бұл зерттеудің қорытындысы ретінде тек ашық жылтыр түсті заттар жарықты жақсы шағылатынын білеміз. Қара қағазға түскен жарық тек қағаз бетіне түседі, яғни жарық шағылмайды. Бұл зерттеудің қорытындысы қандай? Жарық шағылу үшін ашық және жылтыр түсті заттар қажет. Ал парақтың көмегімен қабырғаға сәуле түсіру мүмкін емес. Адам жарықтың шағылуын қалай пайдаланады деген сұраққа жауап беріп көрейік. Бірінші, калейдоскоп. Калейдоскоп түрлі түсті өрнектерді шағылдырып көрсететін оптикалық аспап. Балалар ойыншығы. Ендеше балалар айнадағы мәтін атты тәжірибе жүргізейік. Алдымызға мәтінді қояйық. Мәтіннің жанына айнаны. Ал енді айнадағы мәтінді оқи аласың ба? Екінші айнаны пайдаланып көр. Әрине мәтінді оқи аламыз. Себебі айна мәтінді толығымен шағылдырып көрсетеді. Мәтінді оқу оңай және жеңіл түседі. Ал енді балалар, мына сұраққа жауап беріп көрейік. Қыста тауға көтерілген адамдар неліктен күннен қорғайтын көзілдірік тағады? Дұрыс айтасыңдар. Қардың беті тегіс жылтыр болады, ал күннің сәулесі қарға түскен кезде шағылады. Міне, сол шағылған жарық адамдардың бетіне түспеу үшін олар көзілдірік тағады. Материалдардың қасиеттерін салыстырыңдар. Негеш пен Эврика кейбір материалдардың қасиетін зерттеді. Жұмыс нәтижесін сурет түрінде бейнеледі. Суреттегі заттарды қандай екі топқа бөлуге болады? Суретте күн ортада тұр. Заттардың жарық түсуіне қарай бір жағы ашық болса, жарық түспеген беті көлеңке болып тұр. Бірақ машина, доп сияқты заттарға қарасақ, олардың көлеңкелері қара. Ал шыныдан жасалған заттар, мысалы аквариум көлеңкесі бұлыңғыр болып тұр. Себебі шыны жарықты жақсы өткізеді. Ал металл, пластик, резинкеден жасалған бұйымдар жарықты нашар өткізеді. Яғни бұл заттарды жарық өткізетін және жарық өткізбейтін деп екіге бөлеміз. Ал балалар, енді мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Көлеңке түсіретін заттар қандай материалдардан жасалған? Жарайсыңдар. Көлеңке түсіретін заттар жарықты өткізбейтін материалдардан жасалған. Мысалы, металл, пластик және тағы басқа. Келесі сұрақ. Қараңғы бөлмеде көлеңкені байқай аламыз ба? Дұрыс айтасыңдар, байқай алмаймыз. Себебі көлеңке болу үшін
жарық керек. Бұлыңғыр күні көлеңкені байқай аламыз ба? Иә, бірақ бұлыңғыр күні көлеңке де анық болмайды. Ал енді келесі ағыс пен сәуле көрсетілген екі суретке назар аударайық. Ағыс пен сәуленің ұқсастығын және айырмашылығын ата. Екінші суреттің көмегімен көлеңкенің қалай пайда болатынын айтып көр. Бірінші суретте ағыс өзен бойымен ағып келе жатқанын көріп тұрмыз. Алдынан тас кездессе де, сол бойымен жағалай жүреді. Ал енді екінші сурет күнге қарайық. Күн сәулесі тікке түседі. Сондықтан сәуле түскен беті жарық, ал сәуле түспеген беті көлеңке болады. Ал балалар, сендер білесіңдер ме? Айға жердің көлеңкесі түскенде ай көрінбей қалады. Оны айдың тұтылуы дейді. Ай жер мен күннің арасына келіп қалса, ол күнді жауып қалады. Оны күннің тұтылуы дейді. Күннің толық тұтылуы өте сирек кездеседі. Көлеңке театры. Негеш пен Эврика достарына көлеңке театрын көрсетпек болды. Неліктен қабырғада көлеңке пайда болды? Көлеңке жақсы көріну үшін балалар не істеуі керек? Я, Негеш пен Эврика жарықты қойып, артына үлкен ақ қағазды іліп қойды. Және де жарыққа қарама-қарсы тұрып, қолдарымен әр түрлі бейнелер жасады. Міне сол бейнелер арттағы қағазға түрлі көлеңкелі бейнелер болып түсті. Міне бұл көлеңкелі театр деп аталады. Көлеңке жақсы көріну үшін балалар алақандарын жарықтан алыс қағазға жақын ұстауы керек. Сол кезде көлеңке қара және анық болады. Ал балалар, мына суреттегідей жануарлардың бейнесін екі қолдың көмегімен жасауға болады. Мысалы, шаян, ит, көгершін, қолтырауын және ұлу. Үйде жасап көріңдер. Балалар, көлеңке театрын ежелгі адамдар ойлап тапқан. Олар аңнан қайтып, от басына жиналғанда өз қимылдарынан түрлі бейнелерді байқаған. Көлеңке театры Қытай мен Үндістанда кеңінен танымал болған. Ал сендер білесіңдер ме? Жарық түзу сызықты таралған кезде жер бетінде күндіз болады. Ал жердің екінші жағына көлеңке түседі. Осылайша жердің бір бетінде күндіз, екінші бетінде түн болады. Ал енді мына сұраққа ойланып көрейік. Таң атқаннан кеш батқанға дейінгі аралықта ағаштың көлеңкесі неліктен өзгеріп отырады? Я, дұрыс айтасыңдар. Күн шығыстан батысқа қарай қозғалғандықтан көлеңке де сәйкесінше өзгеріп отырады. Балалар, естеріңде сақтаңдар. Тегіс әрі ашық түсті беттерден жарық жақсы шағылады. Көлеңке мөлдір емес заттардың артындағы жарық түспейтін бөлігі. Көлеңкенің суреті заттың пішінін қайталайды. Көлеңке анық не бұлыңғыр болады. Ал енді балалар, сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сендер түрлі заттардың жарықты қалай шағылдыратынын біліп, оны адам қалай пайдаланатынын анықтадыңдар. Көлеңкенің не екенін және оның қалай пайда болатынын түсіндіңдер. Көлеңкені қалай жасауға болатынын біліп, көлеңке театрын жасап үйрендіңдер. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар.